Жұмыспен қамту агенттіктер арқылы қызметке орналасқан азаматтардың құқығы заңмен қорғалады. Бүгін мәжіліс қарыз еңбекті реттеу туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Енді қарыз еңбегі принципі бойынша жұмыс істейтіндердің мүдделері, жалақысы, қауіпсіздігі заң бойынша қадағаланады. Мәселен, келісім шартпен жұмыс істейтін қызметкердің жалақысы дәл сондай лауазымдағы компания маманынан кем болмауы тиіс. Сондай-ақ, жұмысшының жазатайым оқиғалардан сақтандырылуы да компанияның мойнына жүктеледі. Заң жобасының нормалары қарыздық еңбек саласында жұмыс істейтін азаматтардың қауіпсіздік және гигиена талаптарына сай келетін еңбек жағдайларын, еңбек үшін қандай да бір кемсітусіз сыйақы алуын, әлеуметтік қорғалуын жұмыс берушілердің қамтамасыз етуіне бағытталған. Жалпы қарыз еңбегі принципі Қазақстанда 20 жыл бойы пайдаланып келеді. Дегенмен әлі күнге дейін заң бойынша реттелмеген. Нәтижесінде жалдамалы қызметкерлердің құқықтары өрескел бұзылып жатыр. Ал жаңа құжатта жұмыс беруші қызметкерді ұсынушы мен қарапайым жұмысшының барлық мүмкіндіктері мен міндеттері толық жазылған, деді мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин.